Мінекі сүрет пісіп болды. Мына бізде сүрет, сүйектер біраз қайнаттым. Жылқының еті, қабырға. Өте дәмді ет. Екі сағатта қайнаған шығар. Енді осыған үстіне жуа да, картоп та ештеңе қоспаймын. Тек қана осында капустаның жапырақтарын алып алып, турамаймыз, ұсақтап турамаймыз. Осылай саламыз. Болды. Бір 30 минуттай, бір 25-30 минуттың ішінде пісіп шығады, жұмсақ болып. Сосын алып жіберуге болады. Былайша. Картоп, жуа, ештеңе қоспаймын. Тек қана капуста болады. Капустаның дәмін жақсы көремін өзім. Мен ауыз бекітіп жүрмін, сондықтан осындай жеңіл тамақтар жегім келеді. Капуста өте дәмді болып шығады ғой. Мінекі 30 минуттың ішінде дайын болады. А вот. Наша капуста приготовилась не за 30 минут, а за 15 минут. Да, 15-20 минут. И наше блюдо готово. Все, выключаю. Мінекі орам қабаттан жасалған тағамыз дайын. Капуста балбырап пісіпті ғой, балбырап пісіпті. 15 минуттың ішінде дайын болды. Мінекі саламыз. Қазір ауыз ашарға. Мына капуста бар ғой, сорпасы сіңген. Өте дәмді ғой, өте дәмді болады. Осылай жасап көріңіздерші. Бірақ кастрюльге емес, ана толтырып, сорпаға ет нан сияқты салып, білмеймін, өте абылай вот сковородкаға, азғана сорпаға пісірген өте дәмді болады. Мына жылқының еті, қабырғасы. Ет енді бір 2 сағат жарым піскен шығар. Балбырап тұрғанына қараңыздар. Балбырап сүйегінен арылып жатыр ет. Малайықта қараңыздар. Қазір бұны балама турап беремін. Менге мына екен. Әпкеме қалдырамын. Қазір мынаны тураймыз. Көресіздер. Қараңыздар, қандай дәмді. Есін айтсаңыздар. Міне сорпасын аламыз. Бүйтіп құйып жереміз. Сочный болады да, сонда міне еттің үстіне құйып жереміз. Вот так можно полить бульоном мясо. Но оно и так мягкое, сочное мясо. Сретнулось. Мне кажется, даже через экран чувствуется, какое оно вкусное, ароматное. Это подсушенное мясо, называется сюрет. Оно очень вкусное. Бульон сюрет вкусный по-особенному. А вот такое блюдо. Қараңыздар, керемет таған, кешкі асқа, ауыз ашарға. Здесь капуста, вот именно здесь, знаете, капуста даже вкуснее мяса получается. Приятного аппетита. Обязательно попробуйте приготовить.